Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Гүлназ. Бүгінгі сабағымызда балаларға арналған нәски тоқып беретін боламыз. Бұл нәскиді 8 айлық ер балаға тоқыдым. Табанның өлшемі 12 сантиметр. 8 ай, 1 жас, 1 жастың кішкене асқан балаларға да болады. Егер де размер, кіші размерге тоқыланыз кесе, мына жерде қатарды азайтасыздар. Егер де үлкен размер, кішкене үлкен размерге тоқыланыз кесе, мына қатарды көбейтесіздер. Егер де балаларыңызға осындай нәски тоқып үйренгілеріңіз келсе, видеоны соңына дейін қараңыздар. Сабағымызды бастамас бұрын, мені қолдап, әр видеома лүпіл басып, комментария жазып жүрген барша қыз-келіншектерге алғыс білдіремін. Сіздердің әр пікірлеріңіз, лүпілдеріңіз мен үшін маңызды. Келесі видео сабақтарды түсіруге шабыттандырады. Сондықтан сіздерге көп алғыс білдіремін. Сабағымызға қажетті құралдар жіп, крючок және де қайшы. Менде жіп детская новинка 100 граммда 400 метр 100% акрил. Және де екінші номерлі крючок. Надай қайшыларыңыз болмаса, кәдімгі қайшыны қолдансаңыздар болады. Ең алдымен дөңгелекше жасап аламыз. Ол үшін жібіміздің кіші бөлігін осылай қолымызға ұстаймыз да, ұзын бөлігін осылай қоямыз. Осы дөңгелекшенің ішіне 12 столбик знакедім тоқиымыз. Бірінші 3 воздушный петля, 1, 2, 3. 3 воздушный петля бізде 1 столбик знакедімді алмастырады. Арқарай 11 столбик знакедім тоқиымыз. Столбик знакедімнің тоқылуы менің каналымда бар. Сілтемесін төменге қалдырамын. Бірақ кейбір ханымдардың сұрау бойынша столбик знакедімді жәймендеп, көрсетендеп жатырмын. Яғни, жіпті крючок алеміз. Дөңгелекшенің ішіне кіргіземіз да крючогымызды. Жіпті тартып шығарамыз. Жіпті крючокқа іліп, екі петлядан өткіземіз. Жіпті крючокқа ілеміз, екі петлядан өткіземіз. Столбик знакедім. Жіпті крючокқа ілеміз, дөңгелекшенің ішіне кіргізіп, жіпті тартып шығарамыз. Жіпті крючокқа іліп, екі петлядан өткіземіз. Жіпті крючокқа іліп, екі петлядан өткіземіз. Осылай тоқиымыз. Арқарай 9 столбик знакедім тоқып шығамыз. Барлығы 12 столбик знакедім болады. Немен тоқып болдым. Енді мына жіпті тартамыз. Үшінші воздушный петлямен біріктіреміз. Осылайша бірінші қатарды аяқтаймыз. Арқарай екінші қатар. Үш воздушный петля. Осы петляға столбик знакедім тоқимыз. Келесі петляға столбик знакедім тоқиымыз. Осы петляға тағы да столбик знакедім тоқиымыз. Келесі петляға столбик знакедім. Осы петляға тағы столбик знакедім. Яғни осы екінші қатарда әр петляға 2 столбик знакедімнен тоқып шығамыз. Сонда барлық 24 столбик знакедім болады.
сөзіміз тоқып шығайық. Немен тоқып болдым. Енді үшінші воздушный петлямен біріктіріп, қатарды аяқтаймыз. Үшінші қатар тоқимыз. Үш воздушный петля. Келесі петляға екі столбик накидым тоқимыз. Келесі петляға бір столбик накидым тоқимыз. Келесі петляға екі столбик накидым тоқимыз. Яғни үшінші қатарда бірінші столбикке бір столбик накидым, бірінші петляға бір столбик накидым, екінші петляға екі столбик накидым тоқимыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2 солайына тоқып шығамыз. Барлығы үшінші қатарда 36 столбик накидым тоқимыз. Және артқы жақтағы жіпті жасырып қоямыз. Ақырында он бетіне қарай шығарып жібермей жасырып қоямыз. Және артығын тіліп тастаймыз. Арқарай үшінші қатарды аяқтап тоқып шығайық. Немен тоқып болдым. Енді үшінші воздушный петлямен қосып біріктіреміз. Солайша үшінші қатарды аяқтаймыз. Келесі төртінші қатарда үш воздушный петля. Келесі петляға бір столбик. Онан кейінгі петляға бір столбик. Онан кейінгі петляға бір столбик. Яғни бұл қатарда, төртінші қатарда ешқандай столбик қоспаймыз. Үшінші қатарда 36 столбик накидым тоққан болсақ, төртінші қатарда да тура сол 36 столбик накидым тоқимыз. Және 7 қатар тоқып шығамыз. 36 столбик, әр қатарда 36 столбик накидымнан 7 қатар тоқимыз. Общий 10 қатар болады сонда. Арқарай 7 қатар тоқимыз. Және әр қатарды бастаған кезде 3 воздушный петлямен бастайсыздар. Өзіміз тоқып шығайық 7 қатарды. Мен 10 қатарды тоқып болдым. Енді 3-ші воздушный петлямен біріктіріп қатарды аяқтаймыз. Жібімізді кішкене тартамыз. Кішкене тартып, осы жерден жіпті шығарамыз.
осылай тартамыз. Енді 36 столбикті теңдей бөлеміз, яғни 18-18-ден бөлеміз. Мына жағынан 9, мына жағынан 9 петля қалдырамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Осы 9-шы петляға крючогымызды кіргіземіз, да? Шыбымызды іліп, тартып шығарамыз. Бір воздушный петля тоқимыз. Және 18 столбик без накиді тоқып шығамыз. Столбик без накиді тоқу... Столбик без накидан тоқу жолы менің каналымда бар, сілтемесін төменге қалдырамын. Осы петляға крючокты кіргізіп, жіпті ілемізді тартып шығарамыз. Жіпті іліп, петлядан өткіземіз. Бірінші столбик без накиді. Ар қарай 17 столбик без накиді тоқимыз. 2 3-ю, 4-ю, 5-ю, 6-ю, 7-ю. Арқарай тоқып шығамыз. Барлығы 18 столбик без накида болу керек. Неме 18 столбик без накиді тоқып шықтым. Бір воздушный петля. Айналдырамыз. Осы петляға крючогымызды кіргізіп, шыбымызды іліп тартып шығарамыз. Тағы да 18 столбик без накиді тоқимыз. 2 4-ю, 5-ю, 6-ю, 7-ю, 8-ю, 9-ю, 10-ю, 11-ю, 12-ю, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Бір воздушный петля айналдырамыз. Осы петляға бірінші столбик без накиді. Арқарай, мына жерге дейін 18 столбик без накиді тоқиымыз. Қайтадан кейін қарай тоқиымыз. Солай 6 ряд тоқып шығамыз. 1, 2, енді 4 ряд тоқиымыз. 6 қатар столбик без накиді тоқиымыз. Өзіміз тоқып шығайық. Неме 6 қатар тоқып шықтым. Енді шыбымызды кішкен тартып, шыпты ортасына өткіземіз. Өткізіп, тартамыз. Түйінде қаламыз. Енді осы 18 петляны 18 столбикті 3-ке бөлеміз. Сонда 6-6-дан келеді. Арқарай
6 столбикті белгілеп алайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7-ші столбикке крючогымызды кіргіземіз да. Шыбымызды ілеміз. 1 воздушный петля тоқимыз. Және осы столбикке крючогымызды кіргізіп. Столбик без накида тоқимыз. Архарай 6 столбик без накида тоқпшамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Келесі петляға крючогымызды кіргізіп, шыбымызды тартып шығарамыз да, біріктіреміз. Келесі петляға крючогымызды кіргізіп, шыбымызды іліп, біріктіреміз. Айналдырып аламыз. Манағы біріктірген екі петляны тастаймыз да, 6 столбик без накида тоқимыз. Не, 1, 2, 2 петляны тастап, 6 петляны 6-сына крючогымызды кіргіземіз. Шыбымызды іліп, шығарамыз да, столбик без накида тоқимыз. 6 столбик без накида. 2, 3, 4, 5, 6. Енді мына жерде мына жіпті ортасына жасырып қоямыз. Крючогымызды келесі петляға кіргіземіз да, шыбымызды іліп, біріктіреміз. 1, 2. Қайтадан қаратып аламыз. Манағы біріктірген 2 петляны тастап, 6 столбик без накида тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Арқарай. На 2 петляны біріктіреміз. Біреу, екеу. Енді қайтадан қаратып аламыз да, біріктірген 2 петляны тастап, 6 столбик без накида тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Арқарай, на петляға крючогымызды кіргізіп, біріктіреміз. Бір, екі. Қайтадан қаратып аламыз. Біріктірген 2 петляны тастап, 6 столбик без накида тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу,
Бесеу. Алтау. Ең соңғы екі петляны біріктіреміз. Бір. Екі. Қайтадан айналдырып аламыз да. Алты столбик безіне кеті тоқиымыз. Біреу. Екеу. Үшеу. Төртеу. Бесеу. Алтау. Нажақта да екі столбик қалды. Соны біріктіреміз. Біреу. Екеу. Бетіне қарай айналдырып аламыз да. Әрі қарай айналдыра столбик снагетін топшамыз. Бетіне қарай дуалайық. Үш воздушный петля. Әрі столбик снагетін тоқиымыз. Алты столбик снагетін тоқиымыз на жерге. Тау. Әрі қарай. Әр столбикке бір-бірден столбик снагетім топ шығамыз. Жерге дейін алты столбик снагетім топқаймыз. Неме алты столбик снагетім топыдым. Арқарай қысқартамыз. Әне күрчокты, күрчокқа жіптілеміз. На жерге крючогымызды кіргізіп, жіптіліп шығарамыз да. Жартылай столбик снагетін тоқиымыз. Крючокқа жіптіліп, мына петляға крючокты кіргіземіз да, жіптілеміз. Жартылай столбик снагетін тоқиымыз. Келесі петляға жартылай столбик снагетім тоқиымыз. Крючокта 4 петля. Жіпті ілемізді осы 4 петлядан өткіземіз. Осылайша 3 столбикті бірге тоқыдық. Әр қарай столбик снагетім. Келесі столбик снагетім. Келесі петляға столбик снагетім. Келесі петляға столбик снагетім. Келесі петляға столбик снагетім. Келесі петляға столбик снагетім. Келесі столбик снагетім. Келесі столбик снагетім. Келесі петляға столбик снагетім. Келесі петляға столбик снагетім. Келесі петляға столбик снагетім. Келесі петляға жартылай столбик снагетім тоқиымыз. Біреу. Мына жерге. Тағы тоқиымыз столбик снагетім жартылай. Және мына жерге тоқиымыз.
Осы 4 петляны біріктіреміз. Яғни 3 столбекті 1 столбек қылып қысқарттық. Арқарай мына жерге дейін 6 столбек сынайын тоқып шығамыз. Жерге дейін. Немен тоқып шықтым. Енді 3-ші воздушный петлямен біріктіріп, қатарды аяқтаймыз. 3 воздушный петля тоқимыз. Арқарай столбек снагетін тоқимыз тағы да. Осы қатарда столбек снагетін тоқып шығамыз. Айналдыра тоқимыз. Алдыңғы рядтағы қысқартқан петляға дейін. Мына жерге дейін тоқ. Сонда мына жерге дейін тоқимыз. Мына петляға дейін тоқимыз ең соңы. Өзіміз тоқып шығайық. Столбек снагетін тоқимыз. Немен тоқыдым. Енді тағы да екі петляны біріктіріп қысқартамыз. Жартылай столбек снагетін тоқимыз. Крючокта 3 петля. Осылайша біріктіреміз. Арқарай столбек снагетін тоқимыз. Столбек снагетін тоқимыз. Мына жерге дейін. Мына қысқартылған петляның жанында тұрған мына петляға дейін столбек снагетін тоқып шығамыз. Ең соңғы петля мынаны тоқимыз. Өзіміз тоқып шығайық. Немен тоқыдым. Енді тағы да қысқартамыз. Жартылай столбек снагетім. Келесі петляға жартылай столбек снагетім. Осылайша қысқартамыз. Арқарай столбек снагетім тоқып шығамыз. Әр петляға столбек снагетіне тоқып шығамыз. Үшінші воздушный петлямен біріктіріп қатарды аяқтаймыз. Үш воздушный петля, арқарай столбек снагетін тоқшамыз. Айналдыра тоқшамыз. На петляға дейін. Ең соңғы на петлян тоқимыз. На қысқартқан петляға дейін тоқып шығамыз. Столбек снагетін тоқимыз. Өзіміз тоқып шығайық. Арқарай тағы қысқартамыз. Жартылай столбек снагетін тоқимыз. Келесі петляға жартылай столбек снагетін тоқимыз. Осылайша біріктіреміз. Яғни қысқартамыз. Арқарай столбек снагетін тоқып шығамыз. Столбек снагетімді мына петляға дейін тоқып шығамыз. Мына екі петляны біріктіріп қысқартамыз. Мына жерге дейін тоқимыз. Ең соңғы осы петляны тоқуымыз керек.
үлесіміз тоқып шығайық. Арқарай, осы екі петлен қосып, біріктіріп, қысқартамыз. Онан кейін стопик снагидым тоқиымыз. Үшінші воздушный петлямен біріктіріп, қатарды аяқтаймыз. Үш воздушный петля. Бұл қатарда ешқандай петляны қысқартпаймыз. Айналдыра столбик снагидым тоқып шығамыз. Столбик в столбик тоқып шығамыз. Айналдыра жегеден тоқып шығып біріктіреміз. Немен тоқып болдым. Енді үшінші воздушный петлямен біріктіріп, қатарда аяқтаймыз. Арқарай 10 воздушный петля тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тағы 1 воздушный петля тоқимыз. Және на петляға крючогымызды кіргізіп, столбик без накида тоқимыз. Арқарай 10 столбик без накида тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, сегіз, тоғыз, он. Келесі петляға крючогымызды кіргізіп, жіптілемізді біріктіреміз. Келесі петляға крючогымызды кіргізіп, жіптіліп, біріктіреміз. Айналдырып аламыз. Енді манағы біріктірген екі петляны тастаймыз да, 10 столбик без накида тоқимыз. 1, 2, 2 петляны тастап, 10 столбик без накиданы на петляның артқы петлясына кіргіземіз крючогымызды. Жібімізді іліп, столбик без накида тоқимыз. Яғни 10 столбик без накиданы петляның артқы бетінен аламыз. Осылайша столбик без накида тоқимыз. 10 столбик без накида. 3, 4, 5, 6, 7, 8,
тоғыз және он. Бір воздушный петля айналдырамыз. Осы петляға столбик безіне кеде тоқиымыз. Он столбик безіне кеде тоқып шығамыз. Петляның артқы петлясына. Біреу. Екеу. Үшеу. Төртеу. Бесеу. Алтау. Жетеу. Сегіз. Тоғыз. Он. Ары қарай мына екі петляны біріктіреміз. Біреу. Екеу. Ары қарай айналдырамыз. Тура осылай тоқып шығамыз. Әр қатарда 10 столбик безін әкеде тоқиымыз. Біріктірген екі петлян тастаймыз. 10 үшінің артқы петлясына 10 столбик безін әкеде тоқып шығамыз. Он столбик без накида. Артка. Петля с накрыгземс. Крючком ста. Не услышал, то обшамс. На стунжана килин гезде. Басым бастайтын кезде. Бір воздушный петля. Бір воздушный петля тоқимста. Айналдырамыз. Сонан кейін арқарай тоқи береміз. Не осылайша айналдыра тоқып шығамыз. На жерге дейін тоқып шығамыз. Сонымыз тоқып шығайық. Айналдыра өзіміз тоқып шығайық. Немен тоқып болдым. Енді мына бетпен мына жақты біріктіреміз. Ол үшін теріс айналдырып аламыз. Крючокты бірінші петляға кіргізіп мына жіпті ілеміз да осы жерден өткіземіз. Енді келесі петляға крючогымызды кіргіземіз. Қарама-қарсы петляның артқы петлясынан өткізіп біріктіреміз. Онан кейінгі петляға крючогымызды кіргіземіз. Келесі петляның артқы петлясына өткізіп жіптіліп тартып шығарамыз да біріктіреміз. Келесі петляға крючогымызды кіргіземіз. Қарама-қарсы петляның артқы петлясынан крючогымызды кіргізіп жіптіліп тартып шығарамыз да біріктіреміз. Міне осылайша 10 столбик
без накида, на жақта 10 столбик без накида, на жақта 10 столбик без накида. Осының барлығын қосып шығамыз. На жақтың артық петлясына өткіземіз. На петлядан. На жақта өзі бір петля, осы бір петлядан өткіземіз. На петлядан өткіземіз, на жақта на петлядан өткіземіз. Солайша біріктіріп шығамыз 10 петляны. Не мен біріктіріп шықтым. Енді шіпті қиып тастаймыз да түйеміз. Онан кейін мына жіпті жасырамыз. Жіпті жасырып жатқан кезде он бетіне шығып кетпеуін қадағалаңыздар. Осылай петлялардың арасына кіргізіп жасырамыз. Кішкене қалғанын қиып тастаймыз. Енді ары қарай мына жиегін әсемдейміз. Осылай да қалдырсаңыздар болады. Бірақ мен рачием шағым слай айналдырып тоқып шығамын. Рачи шагты тоқу үшін бірінші столбик без накиді тоқиымыз. Бірінші воздушный петля. Және осы петляға столбик без накиді. Онан кейінгі петляға столбик без накиді. Онан кейінгі петляға столбик без накиді. Осылайша 30 столбик без накиді айналдырып тоқып шығамыз. Төртеу. Бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш. Осылайша столбик без накида, 30 столбик без накида тоқып шығайық. 30 столбик без накида тоқыдым. Енді бірінші петлямен біріктіріп рядты аяқтаймыз. Ары қарай рачи шагпен айналдыра тоқып шығамыз. Яғни артқы крючокты артқа қарай, артқы петляға кіргіземіз. Петляға алдыға қараймыз, артқа қарай. Жүкті кіргізіп, жіпті ілемізді шығарамыз, жіпті крючокқа іліп, су екі петлядан өткіземіз. Ары қарай, тағы да келесі, артқа қарай келесі петляға кіргіземіз крючогымызды, жіпті ілемізді тартып шығарамыз. Крючокта екі петля, жібімізді іліп, осы екі петлядан өткіземіз. Келесі петляға крючогымыз кіргіземіз, жіпті ілемізді тартып шығарамыз. Жіпті ілемізді
мы их петлядам откиземыз. Келес петля крючогымыз киргиземиз, шиптелемизде тартып шығарамыз. Крючокта 2 петля, шиптелеп осы 2 петлядан өткіземіз. Осындай узор пайда болады. Бұл рачи шаг деп аталады. Келес петля крючогымыз киргиземизде, шиптелеп тартып шығарамыз. Крючокта 2 петля, шиптелемізде осы 2 петлядан өткіземіз. Осылайша айналдыра тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Немен тоқып болдым. Енді біріктіреміз да. Ретті аяқтаймыз. Жіпті қиып тастаймыз. Жіпті тартамыз. Енді нажыпты жасырамыз. Шына жерден өткізіп аламыз. Сосын ішке қарай кіргізіп аламыз. Сонша жасырып қоямыз. Дәл мен кінде қылып жасыру міндетті емес. Сіздерге қай петляға жасыру ыңғайлы, солай жасыра берсеңдер болады. Бастысы, мына жасырған жіптеріңіз мына оң бетіне қарай шығып кетпеуі керек. Соны қадағалаңыздар. Осылай кішкене петляларға кіргізіп жасырып қоямыз да, қалғанын қиып тастаймыз. Нәтижесінде осындай носки тоқып шықтық. Екінші парында осындай тура осылай тоқисыздар. Міне мен тоқып шықтым. Екіншісінде мен ер бала тоққандықтан ешқандай аппликация тоққан жоқпын. Сіздер егер де қыз бала тоқсаңыздар, көбелек, жапырақ немесе гүлден тоқып, мына жерге әсемдік үшін қойсаңыздар болады. Бірақ ол міндетті емес. Осылай да кигізсеңіздер өте әдемі болады. Және де жылы болады. Баларыңызға ұнайды деген ойдамын. Достар, егер видео сабақ ұнаса, лүпіл басып, пікір қалдырыңыздар. Және де сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазыңыздар, немесе менің WhatsApp номеріме жазсаңыздар болады. Сіздердің әр пікірлеріңізді оқимын. Сондықтан пікір қалдырыңыздар, лүпіл басыңыздар, және де басты менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Өйткені алдағы уақытта сіздерге көптеген мастер-класстар түсіретін боламын. Және де сол мастер-класстарды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыздар. Сонда сіздер менің мастер-класстарымды жіберіп алмайсыздар. Және де достарыңызбен бөлісіңіздер. Мені қолдап, лүпіл басып, комментария қалдырып жүрген барша қыз-келіншектерге алғысымды білдіремін. Менмен бірге болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.